Түрлі тексерістерден көз ашпай кәсібінің қиюы кеткен елдің қиыр-қиырындағы кәсіпкерлер президенттің бұл шешіміне ризашылықтарын білдіріп жатыр. Мораторийдің арқасында адымымыз ұзарып, тынысымыз ашылатын болды дейді елдегі кәсібиелері. То, что стало удобнее. Бұл мораторий өте ыңғайлы болды. Жоспарлы тексерістердің өзі алынып тасталды. Енді осы аралықта тек бизнесімізді дамытуға күш салуға міндеттіміз. Бас прокуратура ұлттық кәсіпкерлер палатасына бизнеске қатысты тексерістер жөніндегі ақпаратты ұсынып отырудың өзі орынды. Палата мен кәсіпкерлердің қарым-қатынасын нығайтпақ. Біз мынау оңтүстік құрылысшылары осы мәселеден біраз теперіш көріп жүргеніміз рас. Бұған дейінгі де осындай шектеулер болған, жөнсіз, орынсыз тексеруге. Соның өзінде де бұлай бір атүсті арыздар ұйымдастырылып, басқа да жағдайлар болып, осы тексеру құзырлы органдар жағынан негізсіз тексерулер бар екені көпшілікке аян. Сондықтан кеше мына елбасының шегелеп айтқан жөнсіз тексерулерді тоқтату мәселесі біз өте қолдаймыз. Бұның алдында да елбасымыздан енді үкіметтен кәсіпкерлерге деген қолдаулар өте көп болып жатыр. Жол картасы 2020 бағдарламасы жұмыстықпен үміт етіп солардың бәрін естіп жатырмыз. Міне бүгінгі мына жаңалықта өте жақсы жаңалық деп отырмын. Және өзім сияқты бастап жүрген кәсіпкерлерге соларға жақсы демеу болады деп ойлаймын.